Иса оларға да бір кинайелі икайы айтты. Кок падишалығы неге ошай? Бір адам тарласына яхшы орлық сачқан. Кеже эпсі ятып юқлағанда оның душманы келіп боғдай арасында зерлі отларыны сачып кете. Боғдай осып, башақ чықарғанда зерлі отлар да пейда олалар. Құллары келіп эфендісінден, «Эфендіміз, сен тарлаңа яхшы орлық сачқан едіңде, айса бұ зерлі отлар қайдан келіп чыққан» деп сорадылар. «Бұ душманның ішідір» деді о. «Истесен біз барып оларын тартып чықарырмыз» деді құллар. «Керекмей, чүнкі сізлер зерлі отларыны йоқ еткенде, оларнен берабер боғдайны да бозарсыз. Орақ вақты келгенде оларын тимеңіз, берабер осе берсінлер. Орақ вақты келгенде, мен орақчыларға, башта зерлі отларыны жиыңыз ве обалап бағлаңыз да яқыңыз, боғдайны есе менім анбарыма алып барыңыз» дейджем. Иса оларға да бір кинайелі икайы айтып берді. Кок падишалығы бір хардал ұрлығына ошай, адам оны алып өз тарласына сачқан. Эпсі ұрлықлардан кішкене олса да, осып чыққан сон бостандағы өсімліктер арасында ең юксек ола, терек кебі өскен сон құшлар ұчып келіп оның пытақларында юва ясайлар. Сон Иса оларға да бір кинайелі икайы айтты. Кок падишалығы бір қашық маяға ошай, қадын оны алып үч бучық чанақ онға ташлай ве бүтін хамырыны қабарта. Иса боларының эпсіні адамларға кинайелі икайелернен ачып аңлатты, оларға эршейіні кинайелі икайелернен айтайды, чүнкі пейғамбер ярдымынен айтылған сөз бежерілежек еді. Мен оларының кинайелі икайелер ярдымынен лаф етеджем. Дүния яратылғандан берлі гизлі сырларыны мен оларға аңлатаджам. Шундан соң Иса адамларын еберіп евге қайтты, шегіртлері оның алдына барып. Тарладаки зерли отлар аккында кинайели икайени бизлерге аңлатып берсе дедилер. Иса оларга жевап берип, «Яхшы урлукны сачкан инсан оғлыдыр. Тарла исе дүния. Яхшы урлуклар Алла падишалыгының оғуллары, зерли отлар исе яман иблисның оғулларыдыр. Оларны сачкан иблистир. Орақ вақты дүнияның соңы, орақчылар исе меликлер. Зерлі отларыны насыл жиып атешке яқсалар, бұ дүнияның соңында да шойле олажақ. Инсан оғлы өз мелеклеріні йоллайжақ, ве олар гунаға себеп олған ве яманлық япып юргенлеріні оның падишалығындан сайлап алып, алевленіп тұрған оджаққа ташлайжақлар. О ерде ағлав ве тиш ғыжыртысы олажақ. О вақытта инсафлы адамлар өз бабаларының падишалығында күнеш кебі парылдайжақлар. Құлағы барлар бұны ешітсінлер, деді.